Өңірімізде дәрігер тапшы. Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медициналық университеті жыл сайын 600-ден астам маман даярлап шығарғанымен, облыс орталығы мен аудандарда ақ халаттыларға деген сұраныс жоғары. Облыстық ауруханаға 11 анестезиолог қажет. Өйткені мұнда тәулігіне 30 ота жасалады. Дедушка, сегодня сердечная операция, за границу едут к нам делать, в Казахстан. Да, 84. Ну и что, еще жить да жить. У меня бабушке 96 лет. Дай Бог живет. Надо подумать, вы что, здоровье это самое главное. 320 орындық аурухана, 100 мектеп және 100 аурухана мемлекеттік бағдарламасы аясында салынған. Мұнда 29 бөлімше бар. 300-ге жуық маманы бар медициналық мекемені бүгін халық қалаулылары аралап шықты. Депутаттар аурухананы тиісті дәрі-дәрмекпен қамту және мамандар тапшылығын шешу жолдарын сұрап білді. Ну, как и везде, есть свои проблемы. Алдымен барша ақтөбеліктерді жаңа жыл мерекесімен құттықтағым келеді. Жыл тек жақсылығымен келесін. Біз өңірге іссапарымызды ауруханадан бастап отырмыз. Мұндағы мақсат материалдық базамен танысып, кадр тапшылығы, дәрі-дәрмекпен қамту мәселесін тексеру. Мәселен, тәулігіне 30 ота жасайтын облыстық ауруханада анестезиолог жетіспейді екен. Мекеме халықаралық стандартқа сай бой көтеріп, заманауи диагностика және емдеу құралдарымен жабдықталған. Мұнда бүйрек, бауыр ауыстыру операциялар жасалып жүр. Кадр мәселесін шешу үшін 11 студенттің тегін оқуына грант бөлген. Облыстық аурухана бас дәрігері Самат Даниаровтың айтуынша, қала тұрғындары өз денсаулығына немқұрайлы қарайды. Жаңа жыл түнінде кардиология бөліміне 4 адам түсті, екеуінің диагнозы инфаркт. Пышақ жарақатымен 3 ақтөбелік жеткізілді. Оларға шұғыл операция жасалды. 160 науқас келіп тіркелген, қаралған оның 50 дейін жатқыздық. Сол жаңа жылдық түні бізге жаңағы үйде жарақат алған 3 азамат келіп түсті, пышақпен жаңағы жарақат алған. Олардың бәріне операция салып, қазіргі жағдайы қалыпты. 10 күннің ішінде депутаттар қаладағы бірқатар нысандарға барып, аудан, ауылдарды араламақ, кейін тұрғындар үшін ашық есік күнін ұйымдастырып, қоғамдық қабылдау өткізеді. Депутаттардың өңірлердегі іссапары 13 қаңтарға дейін жалғасады. Сайлаушылармен кездесу барысында өздерінің қызметі 100 нақты қадам ұлт жоспарында мемлекет басшысы белгілеген міндеттердің жүзеге асырылу барысы туралы ақпарат береді. Жанар Датқызы, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.